Дела. Мә, рахмет. Бірақ мынау маған бармайды ғой. Қойшы. Мне тоже сделай. На, Саған бармай ма, не? Неге алдың сонда? Мен қандай телефонға алғанмын? Мама, мне тоже сделай. Сейчас сделаю. Бұл 17-ге барады. iPhone 17 Pro, 17 Pro Max'тан. А сенде ше, қандай? Менде XR. Ол екінші бәрі ұнап тұр, иә, күшті екен мынау. А егер мынаған салсақ, бара ма? Мә. Шынымен ба? Иә. Мә, жаным, қымбат қой мынау. Рахмет. А, это типа как с днем рождения и 7 майды бірге қосып подарок. Чуть-чуть поздно келіп қалдым негізінде, нужно было ертерек келетін еді. Мә, рахмет. Не ожидал. Үлкен рахмет. Не мен күшті күшті контенттер кетеді. Иә, енді бастап жатсың ғой енді, соған сол кішкене саған, как это, демеу болайын деп саған решила тебе сделать такой подарок. Рахмет.